Еліміздің тарихы үлкенді кішілі қалалардың тарихынан, сонымен қатар кең байтақ отанымыздың әр қиырында еңбек етіп жүрген ондаған мамандық өкілдерінің жетістіктерінен тұрады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, 17 аймақ, бірін-бірі қайталамайтын 17 түрлі тарих. Қазақстан сан қырлы болғанмен бір бүтін ел. Менің аты жөнім Ұлан Зәкәрия. Батыс Қазақстан облысында жеке логистикалық компаниям бар. Өңіріміздің орналасуы ерекше. Ол Қазақстанның екі облысы мен Ресейдің бес аймағымен шектеседі. Орал еліміздің Еуропада орналасқан қаласы. Бүкіл Батыс Қазақстан облысының аумағы осы континентте жатыр. Облыс тұрғындарының жартысына жуығы оралдықтар. Батыс Қазақстан облысы солтүстіктегі көршімізбен сауда-саттық жасаудағы маңызды транзиттік аймақ болып саналады. Сол себепті аймақта жол торабы жақсы дамыған. Батыс Қазақстан – дәстүрлі өнеркәсіптік аймақ. «Зенит» зауыты – Қазақстандағы кеме жасайтын зауыттардың көшбасшысы. Биыл оның құрылғанына 80 жыл толды. Бүгінде «Зенитте» құрастырылған кемелер Каспийде ел мүддесіне қызмет етіп жүр. Біз пайдалы қазбалар өндіруден де алдыңғы қатардамыз. Әлемдегі ең ірі мұнай-газ конденсаты кен орны саналатын Қарашығанақ кен орны облыс аумағында орналасқан. Республикамыздағы газ конденсатының барлығы дерлік Батыс Қазақстан облысында өндіріледі. Осының арқасында өңірімізде газдандыру деңгейі өте жоғары. Аймағымыз өндіріс ошағы болғанымен Орал Қазақстандағы ең таза қалалардың бірі. Осындай таза ортада ауыл шаруашылығын дамытып отырмыз. Негізінен мал шаруашылығымен айналысамыз. Бірақ бәрі біз қалағандай бола бермейді. Жайық өзенінің тартылуы облыстың басты мәселесі болып отыр. Оны көршілерімізбен бірлесіп шешуіміз керек. Ресми деректер бойынша аймақтың бас қаласының негізі 400 жыл бұрын қаланған. Алайда жайық қалашығында жүргізілген қазба жұмыстары шаһардың тарихы 700 жылдан асатынын дәлелдеп отыр. Батыс Қазақстан облысы тарихы кенен, болашағы кемен аймақ. Ол Қазақстанның Еуропаға ашылар қақпасы. Біз бүкіл әлеммен өзара тиімді әріптестік орнатуға әзірміз. Мұндай ынтымақтастық отанымыздың, Қазақстанымыздың игілігіне қызмет етпек.